қазақ оқуға тиіс деп шартты түрде белгіленген кітаптар бар. Айталық Мұхтар Әуезовтің Абай жолы роман эпопеясы, Әзілхан Нұршайықовтың Махаббат қызық мол жылдары. Солай кете береді. Алайда Абай жолы кез келген адам оқи салатын оңай шығарма емес. Ал Әзілхан Нұршайықовтың әдемі туындысы нарық заманда сізді әсерге бөлемеуі әбден мүмкін. Өйткені бүгінгі екі адам болса бірі, біреу болса жалғыз өзі мол табысқа кенелгісі келіп жүргені. Қызметте баспалдақпен өсуді мақсат еткенмен кәсібінің тасын өрге домалатқысы келетін жандар жетерлік. Сіз де солардың қатарынансыз ба? Олай болса, бүгінгі біз ұсынатын кітап сіз үшін оқырман һәм көрермен. Куртланд Баба мен Джон Тилдің қазіргі бизнес коммуникациясы. Армысыздар, эфирде Казбукс бағдарламасы. Бизнес – пайда табуға бағытталған экономикалық қызметтің бір түрі, жеке кәсіпкердің іскерлік қызметі. Бизнес – табыс табу мақсатындағы экономикалық құрылым. Адамның табиғи қасиеттеріне, біліміне негізделеді. Кәсіпкер бір істен кіріс кіргізуге, өзінің материалдық рухани қажеттілігін қанағаттандыра отырып, қоғамға пайда келтіреді. Салық төлейді, қайырымдылық жасайды. Жалпы алғанда бизнес қоғам мүшелерінің сұранысы мен ұсынысын есепке алады. Іскер орта деп қалдық. Бизнесте үлкен ортада сынға түсуге тура келеді. Мұндайда қарым-қатынас құра алу, яғни коммуникация аса маңызды. Тіптен бизнестегі байланыс демегеннің өзінде бүгінгі қоғамдағы адамның аттап басқан қадамы қарым-қатынасқа құрылып тұр емес пе? Жұмысқа орналасып, қарапайым әріптеспен әдемі, басшымен байыпты байланыс орнату дегеннің өзі түптеп келгенде бизнес коммуникация. Олай болса, Куртланд Баве және Джон Тил атты америкалық авторлардың қазіргі бизнес коммуникация кітабынан үйренер көп, дейді аудармашылар. Бұл оқулықтың ерекшелігі, бұл кітап жалпы іскерлік қарым-қатынастағы барлық іс-әрекеттің сатыларын нақты үйретеді. Яғни бұл тек бизнес саласында емес, жалпы жаңа жұмысқа еңбек жолын бастап, жаңа жұмысқа араласа бастаған маманның өзінің өмірінде жасайтын қадамдары, ең қарапайым қадамдары, мысалы жұмысқа өтініш беру, хат жазу, жұмыс сұхбатына келу, ол сұхбатқа дайындық, презентация жасау деген сияқты өте көп. Кәдімгі қарапайым күнде істелетін жұмыстардың барлығы рет-ретімен нақты таныстырылады. Және бұл жерде қызметтің барысындағы жұмыстар, презентация жасау, жиналыс өткізу, жиналысқа қатысу, белсенді түрде қатысу, сондай қарапайым нәрселер. Әсіресе қазақ қоғамында көбінше жетсе бермейтін нәрселерді өте бір нақты тілмен жақсы баяндайды. Қазіргідей ғылыми технологияның қарыштап дамыған дәуірінде коммуникация ұғымы көпшілікке таңсық емес. Латын тілінен келгенде бұл терминнің аудармасы «коммуникатио» жалпы жасаймын, байланыстырамын деген мағынада келеді. Ал жалпы кең мағынада әр түрлі ақпаратты қабылдау және тарату мүмкіндігі бар қарым-қатынас тәсілдері деп түсіндіре кетсек те болады. Тауардың таныстырылымында қорқыныш пен қобалжудың болуы заңды ма деп ойлаймыз. Ал мамандар елімізде жиналыс өткізу мәдениеті мен презентация жасаудың жалпыға ортақ элементтері қалыптаспаған деп отыр. Тауардың сапасын тұтынушыларға түсіндіру. Алғашқы қадам – үрей мен қорқыныш. Белгілі бір теорияға негіздеп, тәжірибе жүзінде тыңғылықта дайындалғанда кәсіпкердің көңілі былай алабұртпаған болар еді. Мысалға, бізде жиналыс өткізудің мәдениеті дұрыс қалыптаспаған. Бізде, мәселен, презентация жасаудың жалпыға ортақ бір элементтері жоқ. Презентацияны, мысалы, визуалды әдістермен көрсету деген сияқты көп деген сондай қадамдар бар. Жұмысқа өтініш беру, сосын ол жұмысқа шақыру келсе қалай не істеу керек. Жұмыста жалақыны келісу деген сияқты қарапайым нәрселердің барлығы оқулық тілімен баяндалған. Және бұл оқулық болғандықтан мұнда түрлі тапсырмалар бар, түрлі кейстер бар, өте практикалық нәрсе. Яғни бұл тек бизнес коммуникация деген бір тар ауқымда емес, үлкен ауқымда қарауға болады. Мәселен, студенттер, жаңадан өмірді бастап жатқан жастар осы кітапты алып, хатты қалай жазу керек, мысалға email хатты жазғанда тақырыпты қалай қою керек, сондай өте қарапайым дүниелерді үйретеді.
Коммуникация саласының белгілі мамандары ұсынған қолыңыздағы кітапта бизнес-коммуникацияға қатысты маңызды мәселелер, практикалар мен ұсыныстар кең ауқымда талқыланған. Бұл кітаптың 14-ші басылымы болғандықтан қалыптасқан дәстүр жалғасып, оқытуды жеңілдетуге, белсенді білім алуға мүмкіндік беретін, сыни тұрғыда ойлануды жетілдіруге қажет теңдессіз механизмдер жиынтығы енгізілген. Әр тараудағы оқыту мақсатының нақтылығы студенттерді материалды қабылдауға дайындап, тараудың мазмұнын қалыптастыруға негіз болады. Әр тараудың басы мен аяғында жетекші компаниялардағы даму сатылары түрлі мысалдармен беріліп, карьера жасағысы келген және оны әр қарай дамытуды көздеген бизнес иелері үшін таптырмас бизнес тәжірибе үлгілері, толымды зерттеулерге бай материалдар ұсынылған. Сонымен қатар, медиа, хат, ұсыныс, аудиторияға бейімделу, клиент тарту, оларға көңіл бөлу, жарнама, презентация, резюме, сұхбат туралы тарқатылып, бизнес әлемінде коммуникацияның алар орны ерекше екені кеңінен баяндалған. Сондай-ақ, онлайн режимдегі қызметтерде назардан тыс қалмаған. Көпшілік алдында сөйлеу дағдысын жетілдіріп, әсер қалдыруды, өз ойын жеткізуді, қобалжу сезімін жеңуді үйренгісі келетіндер үшін авторлардың берер кеңесі мол. Кітап менеджмент, пиар, коммуникация мамандығында оқитын студенттерге. Кеңседе жұмыс істеуге қажет маңызды іскерлік дағдыларды қалыптастырғысы келген оқырмандарға, бизнес-карьераға қызығушылығы бар көпшілікке арналған. Аудармашылардың пікірінен соң көңіл орнына түскендей болды. Мәселенің оң шешімі табылғандай, яғни көпшілік алдында сөйлеу дағдысын жетілдіріп, әсер қалдыру, ойды еркін жеткізуді жүйелі таныстыру қазіргі бизнес-коммуникациядан табасыз. Демек, Куртланд Бове және Джон Тилдің қазіргі бизнес-коммуникация кітабынан сіз іскерлік қарым-қатынастың негізгі принциптерімен танысып, өзіңіздің коммуникациялық машықтарыңызды дамытуға мүмкіндік аласыз. Бизнес-коммуникацияның тұлға аралық және әлеуметтік коммуникациядан қандай айырмашылығы бар екенін білесіз. Оқулықта заманауи компаниялардың блогтарды, әлеуметтік желілерді, виртуалды шындық және басқа да коммуникациялық технологияларды өз қызметіне қалай пайдаланатындығы қарастырылған. Сонымен қатар, кез келген коммуникациялық мақсатқа жетуде көмегі тиетін мәтін жазудың қарапайым үш кезеңді процесі туралы білуге болады. Кітапта қарым-қатынас этикасы, тиімді тыңдау, коммуналдық әрекеттесу және бейвербал коммуникация жайлы құнды ақпаратқа қол жеткізуге болады. Кітаптың қазақша нұсқасын дайындауға 10-ға жуық маман қатысқан. Үш аудармашы түпнұсқадан қазақ тіліне аударған соң әдеби редактор стилистиканы бірізділікке салады. Жұмыстың бұл сатысынан соң еңбек ғылыми редактордың сүзгісінен өтеді. Жұмыстың барлық сатылары жауапты шығарушының қадағалауында болады. Сондықтан өз саласындағы ең білікті деген мамандардың араласуымен бірнеше саттан өтіп дайындалған кітап өте сапалы шығатынына сөз жоқ. Кітапты қазақ тіліне аудару барысында мамандарға аздаған қиындықтар кездескен. Бұл кітаптың аудармасы бізде өте күрделі болды десе болады. Себебі мазмұны қарапайым болып көрінгенмен, мұнда да көп қалыптаспаған терминдер бар. Осыған дейін бізде айтылмаған терминдер бар. Сол терминдерді бірізге түсіруде көп мәселелер болды. Бізде жоқ ұғымдар бар, бізде әртүрлі айтылатын ұғымдар бар. Соларды біз қалай беруіміз керек, сол жағынан бізде күрделі мәселелер болды. Ұлы мақсаттарға жетелейтін сөз емес іс, құр қиял мен арман емес білім. Бастаған бизнес қадамыңызбен күнделікті іскерлік қатынастарда сәттілікті серік етем десеңіз, алдымен қазіргі бизнес коммуникацияны оқып алыңыз. Шешілмейтін түйін жоқ, амандықта болыңыздар.